Ғасыр соққан жүректер, бүгін Жетісу облысы бойынша жасы 100-ден асқан 17 кейуана дауыс берді. Бірі Сарқандық Алтынхан Белдеубайқызы, жүзінде 100 жыл тарихтың ізі бар жеке саясаттың қажеті шамалы. Дауысын балалары есеп естесе, ұрпаққа ақ батасын өзі беріп отыр. Ел аман, жұрт тыныш болған қалайты жалпы Ақсу Сарқан өңірінде халық саяси сауатты әрі аса белсенді. Қатар жатқан қос аудан жұртшылығы бұл сайлауда да береке бірлік ұйымшылық танытты. Кезектен тыс президент сайлауында сарқандықтар да белсенді. Қаладағы сайлау учаскелерінің бірі аудандық мәдениет үйінде орналасқан. Мұнда 2800-ге жуық сайлаушы тіркелген. Таңмен таласа, олар бір ауыздан өз белсенділіктерін танытты. Алғашқы сағатта 100-ге жуық адам дауыс беріп үлгерді. Ең бірінші болып таңдау жасаған тұрғын Қадыл Жанасбеков. Сайлау күніне өзім келіп, бірінші болып өз қалауымды жазадым. Бұл дегеніміз болашаққа, жастарға, жаңа Қазақстанға үлкен өзгерістер енеді деген сенімдемін. Аудан орталығында 12,5 мыңнан астам тұрғын азаматтық ұстанымын танытып дауыс бере алады. Жалпы аудан бойынша 33 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Үшеуі жабық форматта. Саяси аламаннан ғасыр жасаған Алтынхан Белдеубайқызы да қалыс қалмады. Ел тарихындағы 7-ші мәрте өтіп отырған сайлауда дауыс берді. 110 жастағы әже тек таңдау жасап қана қоймай, көпке ақ батасын жаудырды. Дедеге салып болса, құлай құбыр берсін. Қосып маның ма, ақырын жылып кел болса, жасы бар. Келіңіздер жасап жатпасын. Осымен 6-ші рез өтіп отырған кезектен тыс президент сайлауына Берлібек атамыз да қатысты. Өз таңдауын жасады. Ел үшін елеулі оқиғалар мен үшін аса маңызды дейді жүзге таяған қария. Соғыс ардагері Берлібек Ысқақов та өз таңдауын жасады. 98-ге аяқ басқан қария ел ертеңінің жарқын болғанын қалайды. Сол үшін де әр сайлау сайын бейжай қарай алмаймын дейді. Сайлаудың мағанасы өте жақсы ғой. Халқымның іргесі аман бол, бәріңе бақыт берсін. Важно, потому что для народу важно. Для народ так хороший президент будет, хороший будет жизнь. Все от руководства зависится. Ақсулықтардың сайлауға әзірлігі тиянақты. Сағат 11-ге дейін Жалсығыр ауылындағы нөмір 3-ші сайлау учаскесінде 1230 адам дауыс беріп үлгерген. Сайлауға сақадай сай әзірленіп келгендердің қатарында Күчаевтар отбасы да бар. Сәлеметсіздер ме, сіздер бұл сайлауда не күтесіздер? Маңыздылығы неде? Енді бүгінгі сайлауда біз өзіміздің сайлауды выбор бізді таңдап кеп тұрмыз. Өзіміздің президентімізді сайлап тұрмыз отбасымызбен. Я өзіміздің болашағымыз үшін, мына келе жатқан ұрпақтың болашағы үшін, келешегі үшін сайлауымызды жасадық отбасымызбен кеп. Сайлауға бір ауыздан ұжым болып келгендерді кездесті. Ақсу қант зауытының 50 қызметкері өз кандидаттарына дауыс берді. Ардагер қызметкер Владимир Юшковтың пікірінше сайлауға әрбір қазақстандық үлкен жауапкершілікпен қарауы тиіс. Молодежь особенно должна участвовать. Мен бұл сайлауды өте маңызды деп білем. Бәріміз бұл шарада бір адамдай атсалысып, халық болып жұмыла өткізуіміз керек. Болашағымыз өз қолымызда. Өсіп келе жатқан жас ұрпаққа үлгі болып дұрыс таңдау жасауымыз қажет. Жалпы Ақсу ауданы бойынша барлығы 43 сайлау учаскесі бар. Олар жұмыстарын таңғы 7:00-ден бастады. Саяси аламанды өткізуде барлық тиісті норма сақталған. Барсын бақылаушылар қадағалап отыр. Дина Тұрлыбек, Қайрат Қастұрғанов, Жетісу телеарнасы.